Тұмар тағынып жатқандардың есімі белгілі болып жатыр. Телевизия саласының мамандары сынға түсетін сайыс биылда ұйымдастырылды. Оған қанша адам қатысты, қай әріптесіміз қандай аталым бойынша жеңімпаз атанды. Оны Дастан Сейілханұлынан білейік, ол бізбен тікелей байланыста. Дастан, алдымен мерекеңіз құтты болсын. Жеңімпаздардың қатарында біздің агенттіктің, болмаса арнамыздың қызметкерлері, жобалары бар ма? Дастан, эфирдесіз. Мөлдір, амансыз ба? Мереке құтты болсын. Енді Тұмар жылды өтеді ғой. Биыл қателеспесем 6 рет ұйымдастырылып отыр. Осы аралықта 1400-ге жоқ өтініш келіп түскен екен. Қатысушылар әсіресе 2018 жылы белсенді болыпты. Міне, содан бері 60 шақты журналист осы Тұмар мүсіншесін алып үлгерген. Жарыс жүлдесі де қомақты. Әр аталым бойынша үздік атанғандарға 1 миллион теңгеден беріледі. Аз ақша болмағасын бақ сынап көруге бекінгендер көп. Біздің арнайы тәуір жылда қанжығасын майлап тұрады. Былтыр арнайы сыйлық алғанымыз есте. Биыл да олжалы болып қалам деген оймен қатар қызмет қылып жатқан бірнеше әріптесіміз осы жарысқа қатысып жатыр. Олар енді бірнеше аталым бойынша сынға түсуде. Олардың барлығынан сәттілік серік болсын дейміз. Әзірге барлық аталым жеңімпазы анықталды деп айта алмаймын, бірақ тұғырға шығып үлгергендері бар. Мәселен, үздік әлеуметтік жоба номинациясы бұл КТК телеарнасына бұйырды, үздік ток-шоуды Атамекен арнасы алды, ал үздік ойын-сауық бағдарламасы Алматы телеарнасына бұйырған екен. Дәл осы аталым бойынша Хабар арнасы да сынға түскен еді. Өкінішке орай бұл аталым бізге бұйырмады. Барлығы жақсы ғой. Енді айтайын, ұзын ырғасы 10 номинация бар. Әлгінде атағандардан бөлек тағы да ақпараттық бағдарлама, үздік теле жүргізуші, үздік теле журналист, үздік режиссерлік жұмыс және үздік аймақтық телеарнасында аталымдар бар. Барлығы жақсы, бірақ енді мына іште бір қыжыл қалып қойды. Неге десеңіздер, бұл тренді қазақ журналистикасы қара жамылды деп қабырғамыз қайысып еді. Естеріңізде болса, қазақ телевизиясының ардагері, ақпарат саласының үздігі, белгілі спорт комментаторы Амангелді Құрмет, Амангелді Сейітханов марқұм болып еді. Сол кісіге енді құрмет көрсетілсе деген бір іштей тілек бар еді, бірақ енді биылғы Тұмар байқауында ол кісінің атында ешбір жүлде берілген жоқ. Мені жеке басымды сол қынжылтып отыр. Мөлдір. Жақсы, Дастан, мереке әлі біткен жоқ. Сізге де Тұмар келесі жылы жұғысты болсын. Бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Дастан Сейілханұлы болатын.